Жүк тасымалы мамандардың өңір экономикасының дамуына үлесі зор. Ұжымның 200-ге жуық маманы партия мүшесі. Кездесуде референдум кезінде штаб мүшесінде болған белсенділерге алғыс хат берілді. Осыған дейін Қазақстан темір жолы бастауыш партия ұйымының төрағасы қызметін Қартан Бауыржан атқарған еді. Бұл жолы бастауыш партия жетекшілігіне жаңа басшы Ерлан Тарихов тағайындалды. Темір жолы жүк тасымалы Атырау жол бөлімшесінде қызмет атқарамын. Бүгінгі күні Қазақстан темір жолы атын. Қазақстан темір жолы бойынша бастауыш партия ұйымының төрағасы болып тағайындалып жатырмын. Қазіргі таңда біздің темір жолшылар елімізде болып жатырған сайлауларға өте белсенді атсалысуда және қоғамда болып жатырған түрлі пікірлерге өзінің азаматтық ойын білдіріп, елдің болашағы үшін өз ұстанымдарын, пікірлерін білдіруде. Алдағы уақытта осы партияның жұмысын жүргізіп, белсенді азаматтар мен азаматшаларды қосып жұмыс жүргізетін боламыз. Облыстық партияның 8 филиалында 106 бастауыш партия ұйымы бар. Аманаттықтар проблемалық мәселелерді шешуге бағыттаған бірнеше жобаларды жүзеге асыруда. Бұл жолы темір жолшыларға атқарылған істің нәтижесі бойынша ақпарат берді. Соның ішінде мысалы ауыл аманат жобасы бұл тұрғындарға өте көп көмегін тигізіп отқан жоба, мемлекет басшысының қолдауымен басталған жоба. Бұл жобаның ең тиімдісі кәсіпкерлігін бастайтын халық тұрғындарына, осы тұрғындарымызға, сайлаушыларымызға арналған 2.5% өзінің кредит, кәсіпкерлік жұмысы бар, кредит алып сол жұмыстарын бастауға өте ыңғайлы дүние болып табылады. Одан кейінгі жер аманаты бар. Өздеріңіз білесіздер, мына жердің пайдалану кезінде келеңсіз жағдайда берілген көп жерлер бар. Иесі жатырған, пайдаланылмай тұрған, сол уақыт соған байланысты ауыл тұрғындары бар. Өздерінің жайылым жерлері қысқарған. Соған байланысты ауылдың өздерінің берген өтініштері болады. Одан кейін одан бөлек халықтың қаржылық әрі құқықтық сауаттылығын арттыруға арналған қарызсыз қоғам құқықтық көмек жобалары туралы баяндады. Жыл басынан бері аманаттықтар 27 кеңес отырысын ұйымдастырған. Нұргүл Сағындыққызы, Нұраман Самиғолаев, Атырау телеарнасы.